НДК арнасы ұсынған «Бақытсыздар бағы» телехикаясы көптің көңілінен шыққаны анық. 120 бөлімін үзбей тамашалаған көрермен қатары мол. Бүгін сол сериалдың бас кейіпкерлерімен, яғни мен әріптестерімен кездесіп, сұхбат құратын боламыз. Я-я, ол сериалда мен де ойнаған болатын. Ендеше кеттік. Қазақстанда тұңғыш рет 120 бөлімнен тұратын ең көлемді туынды көрерменнің ыстық ықыласына бөленген еді. Телехикая махаббат пен зұлымдықты негіз еткен. Бақытсыздар бағында бой көрсеткен актерлық құрамның бүгінде жұлдызы жанды десек қателеспейміз. Туынды кәсіби мамандардан құралмаса да рейтингі жоғары жобалардың біріне айналды. Альмира, Бақытсыздар бағына әр бөлімі эфирге шығатын. Сол кезде дайректке жүздеген хабарлама келетін. Жасыратыны енді жоқ, көбінесе жігіттер жазатын. Таныса, кездесейік деп. Ал қазір осындай ұсыныстар жиі келіп тұра ма саған? Иә, қазіргі таңда ондай ұсыныстар жалпы дайректке көп жазып тұрады. Бақытсыздар бағынан кейін әлі өшкен жоқпын. Өшетін ойымда жоқ. Соған жұмыс жасап жатырмыз қазіргі таңда. Шында да бізде Бақытсыздар бағы сериалы біздің бағымызды ашты деп айтса болады. Әлі күнге дейін хаттар келіп жатады. Әлі күнге дейін жолығайықшы, кездесейікші, бір ғана кешкі асқа келіп кетші хотя бы. Или жарайды, завтрак болсын, ужин болсын, жолықсақ болды деп айтып жататын жігіттер бар. Ал сен жауабын қандай ондай хабарламаларға? Шынымды айтсам, ешкімге жауап қайтарған емеспін. Ол жаңағыдай өзіншелік емес әрине. Мүмкін жүрегім бос емес шығар. Мен байдың баласы деп ойлап қалады бәрі. Сонымен кездескісі келеді. Еске салсақ, Еркебұлан Даниярдың рөлінде Әйгерім Қалмұратова Назима, ал Альмира Исқақова Назиманың құрбысы Камиланы сомдаған еді. Назима, онда әртеңге айтшы, өтініш, маған көмектесінші, осы жағдайдан құтқарсыншы мен. Айтамын, жан. Ойымдамашы бәрі жақсы болады. Дәл осы сериалдан кейін актерлардың аудиториясы да көбейген. Бірінің жанкүйерлер қатары молайса, кейбірінің хейтерлері пайда болды. Оған себеп телехикаядағы кейіпкерлердің жағымсыз образы. Енді білетінім, көбісі жағымсыз бір рөлді ойнаған кезде, енді шынайы өмірде де ол адам сондай жаман деп ойлайды. Осы сенің образыңа әсер етті ме шынайы өмірде? Шында, я, мен танымайтын адамдар көкірек, яғни орысша айтқанда стерва деп ойлады. Көбіз айтады, біз ойламыз сізді стерва деп, оказывается, нет, ақ көңіл сөйлеп қалған қыз екенсіз деп. Я, шында кинода қалай қабылдаса, өмірде де сондай деп ойлайды. Инстаграм желісінде маған үлкен кісілер, әпкелер жазатын. Сен не деген оңбаған қызсын, сен сияқты келінен құдай сақтасын, мен балама өліп кетсем де ондай сен сияқты қызды алып бермейм деген сияқты. Ал Бақытсыздар бағында көбінесе енді кәсіби актрисалар болған жоқ. Ал сен оқыдың ба актриса? Мен кәсіби актриса емеспін. Мен оқуын оқыған жоқмын, бірақ сырттай білім алдым. Себебі білімсіз камерамен қалай жұмыс істеу керек, өзінді қалай ұстау керек, дикса деп жатамыз, сөйлеу жаңағы көзбен сөйлеу деген болады камераның алдында. Бақытсыздар бағының актерлық құрамы бүгінде түрлі телехикаялар мен толық метрлік картиналарға шақырту алған. Тіпті Еркебұлан Тоқтар Ресей елінің киноиндустриясынан дәмелі. Жас актер бірер айдан кейін көрші елге сапар шекпек.